Қазақстанның мемлекеттік қарызы 20 триллион теңгеден асты. Бұл шекті мөлшерден де жоғары. Ал есеп комитеті бұл шектің жылдан жылға неге өсіп жатқанын түсінбей отыр. Қарыздың жалпы ішкі өнімге қатынасы 29,4%-ға жетіп, жаңа бюджет саясаты тұжырымдамасында бекітілген 27% шегінен асып кетті. Естеріңізде болса, 2014 жылы мемлекеттік қарыздың қауіпсіз шегі жалпы ішкі өнімнің 22%-ын ғана құраған еді. Алайда жылдан жылға бұл шек өсе берді. Оның үстіне бұл шектің неліктен өсіп келе жатқанын бізге дұрыстап ешкім түсіндірген де жоқ. Сол себепті қазіргі 29%-ық шекті жоғары деңгейде есептеуге болады. Қазақстанда бюджет қаражаты әлі де болса ұлттық қормен қарыз алудың арқасында толығып отыр. Қит етсе бол сырттан ақша алумен мәселені шешетін шенеуніктер былтыр бюджет тапшылығын болдырмау мақсатында 3 триллион 10 миллиард теңге қарыз алған. Өкініштісі сол министрлер кабинеті жаңа қарыз алмай тұрып алынған қарызды ретке келтіруді ойламайды екен. Мысалы, 2017 жылы білім және ғылым министрлігі дүниежүзілік банктен 67 миллион ақш долларын алуға келісім жасап, 3 жыл өткен соң қомақты соманың 49 миллионын қайтаруға ұсыныс жасаған. Годунова ішкі қарыздың да жағдайы мәз еместігін айтты. Әкімдіктердің берешегі 5 есе өсіп кеткен. Тиімсіз шығындалған қаражаттың көлемі 2019 жылмен салыстырғанда 33%-ға жетіпті.